сәлеметсіңдер ме оқушылар мен сендерді көргеніме өте қуаныштымын онлайн мектепке қош келдіңдер бүгінгі сабағымыздың тақырыбы маған бәйшешек ұнайды бүгінгі сабақта гүлдердің аттарын білесіздер жаңа сөздер үйренесіз жаңа сөздерден сөйлем құрауды үйренесіздер біздің мақсатымыз бүгінгі сабақта гүлдердің аттарын білесіз жаңа сөздермен танысасыз жаңа сөздер арқылы сөйлемдер құрауды үйренесіз бүгінгі тақырыптың жаңа сөздермен танысайық қызғалдақ тюльпан раушан роза маған мне саған тебе ұнайды нравится енді сөздерді дұрыстап қайталаймыз қызғалдақ раушан маған саған онайды. тамаша жарайсыңдар енді гүлдермен танысамыз экранда гүлдер берілген және қайталаймыз қызғалдақ бәйшешек және раушан экранда балалар диалог берілген диалогты менмен -мен бірге дауыстап оқимыз саған қандай гүл ұнайды маған раушан ұнайды әнел саған қандай гүл ұнайды маған қызғалдақ ұнайды саша саған қандай гүл ұнайды маған бәйшешек ұнайды балалар диалогта жаңа сөздер бар ма қане қарап көрейікші әрине бар саған ұнайды раушан қызғалдақ және маған сөздері бар екен ал енді сұрақтарға жауап береміз әлібекке қандай гүл ұнайды әнелге қандай гүл ұнайды сашаға қандай гүл ұнайды және саған қандай гүл ұнайды дұрыстап ойланамыз сұрақтарға жауап береміз ойландық па ендеше тек сереміз. бірінші әлібекке қандай гүл ұнайды әрине әлібекке раушан ұнайды әнелге қандай гүл ұнайды екен тамаша әнелге қызғалда ұнайды сашаға қандай гүл ұнайды сашаға бәйшешек ұнайды екен жарайсың келесі тапсырмамызға назар аударамыз балалар экранда бізге сөздер берілген ойланып ішіндегі артық сөзді табу керек ендеше бірінші қараймыз гүл бәйшешек раушан қызғалдақ және қоян артық сөз не екен мұнда дұрыс айтасыңдар артық сөз қоян неге әрине бұл жануар келесі аңдар аң аю түлкі кітап кірпі артық сөз қайсыз екен тамаша артық сөз кітап себебі бұл емес жарайсың келесі құрал құралдар жейде қалам қарындаш дәптер артық сөз бар ма әрине артық сөз жейде екен жарайсың келесі тапсырмамызға қараймыз мында әріптер түсіп қалыпты көп нүктенің орнына тиісті әріпті қойу керек бірінші сөзге қараймыз ойланамыз әріптерді қоямыз болдық па ендеше тексереміз бірінші сөз қызғалдақ екінші бәйшешек үшінші ұнатамын төртінші раушан және де бесінші ұнайды екен жарайсыңдар енді балалар біз әріптерді қойсақ келесі тапсырмамызда сөйлемдер құраймыз суреттерді пайдаланып сөйлем құраңыздар бізде үш сурет берілген қажетті сөздер ағаш суқы, гүл әдемі және тағы басқа сөздерді қосуға болады үш сөйлем құрау керек ойланамыз сөйлем құрап болдық па ендеше тексерейік бірінші сурет аю әдемі гүлдерге су құйды екінші әнел терезедегі гүлдерге су құйды және де соңғы суретіміз әлібек ағашқа су құйды жарайсыңдар балалар барлықтарың дұрыс жауап берді деп ойлаймын сонымен бүгінгі тақырыпта не өттік немен таныстық әрине гүлдердің атауларымен таныстық сөздерді қайталаймыз диалогты оқимыз берілген тапсырмаларды орындаймыз сонымен сабағымыз аяқталды сау болыңдар